Маңғыстауда жұрттың көзінше күйіп шақтаған келіншек жан сақтау бөлімінде жатыр. Абырой болғанда құрсағындағы 2,5 айлық баласы аман дейді дәрігерлер. 26 жастағы күйеуі болса, қазір қамауда. Қоғамдық орында болған осы озбырлықты көре тұра, келіншекке араша түсе алмаған полиция қызметкерлері де жазалануы мүмкін. Ер адамның әйел бірнеше рет пышақтаған видеосы әлеуметтік желіде тараған болатын. Ол екі бүктеліп жерде жатқан келіншегін артынша тепкілеп тастайды. Жігіттің қатыгез әрекетін бірнеше адам қарап тұрғанымен ешбір қорғауға асықпаған. Видеода тіпті полиция қызметкерлерінің де жақындай алмағанын көруге болады. Желі қолданушылары тәртіп сақшыларының осы әрекетін сынға алуда. Қазіргі таңда ер адам полицияға өзі беріліп қамауға алынған. Кісі өлтіруге оқталу дерегімен қылмыстық іс қозғалған. Ал 24 жастағы жүкті келіншек ауыр халде ауруханада жатыр. Сол жақ кеуде тұсына және ішіне пышақ кірген әйелге ота жасалған. Эксіні ота жасалып, хирургтармен қаралып, консилиум жасалып, ота жасалып, сонымен қазіргі таңда ол жан сақтау бөлімінде ем шараларын алып жатыр. Жалпы жағдайы ауыр, ол өткізілген отаның көлеміне байланысты.